Ресейдің Иванов облысында Ил-76 әскери ұшағы апатқа ұшырады. Бұл туралы осы елдің қорғаныс министрлігі мәлімдеді. Әуе кемесінде 7 экипаж мүшесі мен тағы 3 адам болған. Алдын ала мәлімет бойынша апатқа қозғалтқыштан шыққан өрт себеп болуы мүмкін. Жергілікті тұрғындар отқа оранған ұшақтың кадрларын жариялады. Мән-жайды анықтау үшін оқиға орнына әуе ғарыш күштері бас қолбасшылығының арнайы комиссия барды.